Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Арука Микс. Және де менің анам Элеонора ханым. Сәлем. Бүгінгі видео өте қызықты болады, себебі ол сыйлықтармен алмасамыз деп аталады. Ал осымен мен сіздерге өзімнің арнамда қыстық маусымды ашық деп жариялаймын. Біз бүгін анам екеуміз бір-бірімізге көрсетпей сыйлықтарды сатып алдық. Міне, достар, менің анама алған сыйлықтарым және де міне анамның маған алған сыйлықтары. Егер де сіздер дәл осындай видеоның жаңа жылға дейін көптеген бөлімдерін қаласаңыздар, осы видеоның астында 10 мың лайк жинайық. Және де менің арнамдағы тіркелушілер санын тезірек 330 мыңға жеткізейік. Видео бастамай тұрып, міндетті түрде астыға түсіп, менің Арука Микс YouTube арнама қызыл түсті подписаться деген батырманы басып, сұр түске айналдырып тіркеліңіздер. Сонымен қатар өздеріңіздің алтын саусақтарыңызбен осы видеоның астына лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше анам екеуміз бүгінгі видеомызды бастайық. Мен Аружанға сыйлық алып жүрмін. Мен бірінші сыйлықты осындай қорап алсам деп отырмын. Мен әзірше осындай заттарды алдым. Шоколад, кисточка, крем және де косметиканы сақтауға арналған осындай құрылғы, құрал. Қай түсін алсам екен деп отырмын. Достар, мен осындай сыйлық алдым бірінші Аружанға. Менің ойымша, анама менің сыйлықтарым ұнайтын сияқты. Кружка, крем, кисточка, косметиканы салуға арналған осындай арнайы зат және де шоколад. Мен Аружанға сыйлық таңдап жүрмін. Батыржан екеуміз жүрміз. Аружанға сыйлаймыз. Кеттік. Достар, Аружанға мынандай свеча алайын деп тұрмыз. Соның қайсысы жақсы, қазір таңдаймыз. Гүл бар екен. Гүлді алайық. Достар, біз осындай әйнекке жабыстыратын наклейка алдық. Қазір, достар, бір сыйлықтан аламыз. Қазір бір сыйлықты аламыз. Мен қоямын анама, анам маған қояды. Бір уақытта, бір мезетте қоямыз. Анашым, қарамаңыз. Қараңыз. Сындырып қоямыз қазір. Ойбай. Достар, жаңа жылдық наклейка. Күшті. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and Иә. Сондай анама алдым. Ал маған анам осындай жаңа жылдық наклейкалар алды. Анам осындай косметика салуға арналған ыдысты алып жүрген. Яғни осындай затты. Қандай керемет. Осындай алғысы келіп жүрген. Ал маған мына наклейкалар өте ұнап тұр. Мен жақында өзім косметикам туралы видеолар түсіремін. Біздің өзіміздің отбасылық арнамыз бар. Иә, достар, сол жаққа тіркеліп кетіңіздер. Міндетті түрде ссылкасы описаниеда болады. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse Екі, үш. open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in Сон, достар. Қараңыздар. Достар, қараңыздар. Ашайын. Аша ғой. Мен мынаны косметикам туралы видеода ашамын. Да, корейский. Достар, қараңыздар. Күшті ма? la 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 la. Міне анамның сыйлықтары және де міне менікі. Қараңыздар, достар, осындай өте әдемі. Жалпы маған енді видеоларымда өте қажет болады және де артқы фонда тұратын болады келесі видеоларда. La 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. La la. Мен қазір дайындап алайын заттарды, иә? Екі, үш. The blazing Yule before us. La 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 la. Тәттілер. Тәттілер. Анашы, сіз көп алыпсыз ғой. Қандай керемет, достар, қараңыздар. Аружан маған осындай керемет кружка сыйлады. Мен сыйлықтарым онша онша емес. Неге? Сен өз табысыңмен маған алып беріп жатсың, Аружан. Тәттілер алыпты. Міне, біріншісі осындай мармелад. Жақсы ма? Күшті. Күшті. Достар, міне, бірінші сыйлық осындай мармелад, екіншісі киндер және де үшіншісі пикник, пикник шоколады, мармелад және де киндер. Маған өте ұнап тұр және де мен видеодан кейін, әрине, оларды жейтін боламын. Сонымен қатар, достар, менің және де анамның инстаграмына міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Олардың да ссылкалары описаниеда болады. Біз ол жаққа күнделікті стористар саламыз, күнделікті посттар және де видеолар салып тұрамыз. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Достар, келесі сыйлықтарды алмастыруға кеттік. Ал келесі Бір, төртінші. Мынау не? And a Happy New Year. О, маған Аружан крем алыпты, достар, крем для лица. Достар, қазір сіздердің көздеріңізше құрып көрейін, себебі бұл маған өте ұнап тұр. Сыртынан қарағанда өте әдемі болып тұр. Беті или асты ма болады деп ойлаймын. Асты шығар. А, міне, оңай құрылады екен. Мәссаған, достар, мен енді осындай ол жаққа көптеген заттарын салып қоямын. Ұнай ма? Ұнайды, мә, анашым. Цветі қандай, тоже новогодний сияқты, иә? Ой. Міне, тура осы екен, достар. Міне, Осыны достар. Аружанға сыйладым деп жүрген көптен. One horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drift. Ұнады ма? Мен соды постоянно қарайтын осы коробкада. Рахмет, анаш. Келе жатқан мейрамдарыңмен. Рахмет. Өте керемет екен, иә? Ішіне көптеген заттар сияды. All the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Бір, екі, үш. Анашым. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle. Достар, мынандай керемет тәтті сыйлады Аружан десек те. Достар, бұл орамал ма? Ванна орамал. Сразу после десек. Вот, достар, салып қойдым осының ішіне. Міне, орамалды салдым. Cheer. We won't go until we get some. Осындай керемет тәттілерді алыпты. Мен негізі тамақтан кейін біз, Аружан екеуміз, әсіресе шай ішкенде, осы бір тәттілермен шай ішкенді өте ұнатамыз. We bring to you and your kin good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Болады. Уже Достар, қосып алдық. Біз осыны қостық. Body with legs so short and thin. When it is so tired, it Маған анамның берген сыйлықтарының барлығы ұнады. Тағы да айтып өтейін дегенім, менің ойымша, осы жолы, осы бірінші бөлімде мен анама кішкене азырақ алып қойған сияқтымын. Аз емес, екі қымбат просто. Барлық сыйлықтарға рахмет. Сіздер комментарийға жазыңыздар, келесі осындай видеоға қандай сыйлықтар алсақ болады бір бірімізге. My dreidel's always playful. It loves to dance and spin. A happy game of dreidel. Come play now, let's begin. Oh, dreidel, dreidel, dreidel. I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel. Ал осымен, достар, бүгінгі видео тәмамдалды. Сіздерге бұл видеоның ұнағанына сенімдіміз. Лайк басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз сіздерді жақсы көреміз. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар. A one horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take.